Сайлаудан соң алғаш рет бас қосқан Нұротан партиясы саяси кеңесінің бюро мүшелері бүгінгі күн тәртібіне әуелі партияның Алматы қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасарын тағайындауды қойды. Бұған дейін Нұротанның алып шахардағы башысының бірінші орынбасары болған Зәуреш Аманжолова мәжіліс депутаты атанғандықтан қызметтік орнын босатты. Шахар башысы әрі партияның қалалық филиалының төрағасы Бауыржан Байбек оны жаңа қызметімен құттықтап, нәзік жандардың қоғамдық саяси өмірдегі белсенділігі артып келе жатқанын атап өтті. Сіз қаланың дамуына үлкен үлес қостыңыз. Алматының тарихында Тұңғыш аудан әкімі болған әйел ретінде, Тұңғыш қала әкімінің орынбасары болған әйел ретінде және Алматы қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары болған алғашқы әйел ретінде із қалдырдыңыз. Сондай ақ қаланың денсаулық сақтау саласынан бөлек өзге де салаларды жандандыруға да зор ықпал еттіңіз. Жаңа қызметіңізде бүкіл елімізді дамыту үшін күш салатыныңыз белгілі. Зор табыс тілейміз. Зәуреш Аманжолова өз кезегінде қызметтік жолында биік мансапқа қол жеткізген Алматы қаласын үнемі назарда ұстайтынын алға тартты. Әр алып шаһардың жандануына қашан болмасын қолдау көрсетуге дайын екендігін жеткізді. Ал оның орнына ұсынылған Жұлдыз Омарбекованың кандидатурасын бюро мүшелері бірауыздан қолдады. Нұр Отан партиясы Алматы қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасарының орындағына жайғасқан Жұлдыз Омарбекова қайырымдылық қор құрып, халыққа бірқатар игі істерімен кеңінен танылған. Сондай-ақ Алтын жүрек қайырымдылық сыйлығын ұйымдастырушы ретінде де белгілі. Сайлауда халқымыз партиямызға теңдессіз қолдау көрсетті, ендігі міндет сол сенімді ақтау, жолымызды айқын. Өткені елбасы партия төрағасы алдымызда бірнеше міндеттер қойды. Ол жаңағы ұлт жоспары, бес институционалдық реформаларды жүзеге асыру, сайлау алды бағдарламаның толыққанды уақытылы орындалуын қадағалау. Ал ең бастысы халқымыздың мұң-мұқтажын біліп, олардың жағдайын жақсарту. Сондықтан қазіргі уақытта елім деп еміреніп, жұрт дегенде жүгініп жұмыс істейтін уақыт келді. Бүгінгі басқосуда 6-шы шақырылған Алматы қалалық мәслихатының Нұр Отан партиясы фракциясы мүшелері жасақталып, жетекші ретінде нәтижелі жұмысы үшін осы жолы да Мұрат Әділханов тағайындалды. Жиын барысында қала әкімі Бауыржан Байбек депутаттық фракцияға бірқатар тапсырмалар жүктеді. Дағдарысты еңсеру үшін нұрлы жол, 5 институционалдық реформа, 100 нақты қадам ұлт жоспарын сәтті жүзеге асыруға күш салуды тапсырды. Сондай-ақ Алматы қаласын дамытудың 2020 бағдарламасы бойынша атқарылатын жұмыстарға да ден қоюды атап өтті. Айдана Мейрамбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.